Алақтөбе қаласының аумағынан 100-ден аса заңсыз қоқыс алаңы анықталды. Қазір бұл жерлерде тазалық жұмыстары жүріп жатыр. Мамандардың айтуынша, жауапсыз тұрғындар қоқысты түн ішінде төгіп кетеді. Сондықтан оларды тауып, жауапқа тарту көбіне мүмкін емес. Қазірге дейін қала бойынша осындай 114 заңсыз қоқыс алаңы анықталған. Экологтар тексеру және тазалық жұмыстары жыл сайын жүзеге асатынын айтады. Маусым айынан бері 10-ға жуық рейд жүргізілген. Астана мен Алматы аудан әкімдігінің мамандары қанша жерден түсіндіру жұмысы жүргенімен тұрғындардың бұл әрекеті азаймай отырғанын айтады. Белгіде ескертулерді де қойдық. Онда барлық әкімшілік жауапкершілік ұсталынған жағдайды бәрі көрсетілген. Но қазіргі таңда адамдарды ол тоқтатып отырған жоқ. Осыған ары қарай да жұмыстанып шаралар алатын боламыз.